Ұлттық валютаның еркін айырбас бағамына көшуі отандық экономиканың қуаттануына қол жеткізіп, инфляцияның төмен деңгейін сақтауға жәрдем болады. Бүгін еліміздің премьер-министрі Кәрім Мәсімов пен билік өкілдері дүйім жұртта дүрліктірген түйткілдердің түйінін тарқатып, журналистердің сұрақтарына жауап берді. Толығырақ тілшіміз Елдар Бақпаев баяндасын. Қазақстан еркін ауытқу бағамына өтті. Бұдан былай ұлттық банк айырбас бағамының нарықтағы деңгейінің құрылуына араласпайды. Жаңа жүйе инвестициялық белсенділікті арттырып, жаңа жұмыс орындарын ашуға жағдай туғызбақ. Батыл бастамаға жаһандық дағдарыс түрткі болып отыр. Отандық шикізат өнімдері құнының құлдырауы тиісті сала басшыларын шұғыл әрекет етуге мәжбүрледі. Алайда валюта бағамының өзгеруінен азық-түлік пен қызмет бағаларының негізсіз өсуіне жол бермеу қажет, деді еліміздің премьер-министрі Кәрім Мәсімов. Арнайы баспасөз мәслихатын өткізген министрлер кабинетінің басшысы қандай жағдай болмасын, әлеуметтік көмекке зәру топтарға қолдау жүргізілетінін жеткізіп, көптің көкейінде жүрген сауалдарға жауап берді. Мы теперь должны выйти на то равновесное. Біз міндетті түрде әлеуметтік көмекке мұқтаж жандар мен кәсіпорындарға жан-жақты қолдау көрсететін боламыз. Ұзақ мерзімді перспективада жаңа экономикалық саясатта кәсіпорындар өз бәсекелестігі мәселесін өзі шешуі тиіс. Барлығын мемлекет бюджетінен қамтамасыз ету мүмкін емес. Қазір әлемде дағдарыс болып жатыр. Барлық жерде жаңа білімді қажет ететін экономиканың жаңа секторларында дағдарыс жоқ. Әрбір қазақстандық ауқатты болу үшін қолдан келгенді жасайтын боламыз. Қазір үкімет пен ұлттық банктің алдында басымдық берілетін екі бағыт тұр. Біріншісі экономиканы долларсыздандыру, яғни теңге қолданысын арттыру. Ал екіншісі ұлттық валютадағы несиені көбейту. Бұл ретте ұлттық қордағы қаржы қомақты болғанмен біз тек оған ғана арқа сүйеп, емін-еркін отырмауымыз керек, деп атап өтті Келімбетов. Біріншіден ұлттық қорда қазір 68 миллиард доллардан астам ақшамыз бар. Жалпы біздің резервіміз ол 97 миллиард доллар. Менің ойымша ол өте жақсы нәтиже, өйткені 10 жыл бұрын біздің экономикаға көп ақша келіп, соны біз сақтадық. Бірақ та тек қана осы ақшаны ойламай, қалай тіршілікті етеміз одан әрі, сол өте үлкен мәселе. Мына омал төкпіл заманда тәжірибес мол елдердің жетістіктеріне арқа сүйегеніміз абзал, дейді жиынға жиналғандар. Осы орайда отандық кәсіпорындарды сауықтыру мен оңалтудың америкалық әдісіне көшу де қарастырылған. У нас намерение идет. Онда кәсіпорынның төлем қабілетсіздігі жарияланғаннан кейін оны оңалту мен сауықтыру тұрғысында жоспарларды құрудың шаралары қабылданады. Кредиторлар жиналған кезде кәсіпорынның өміршеңдігін сақтау үшін мүмкіндік беріледі. Бүгінде бізде активтерді тарату мен сату ниетіміз бар. Тәжірибе көрсетіп отырғандай, бұл бизнес үшін өте маңызды. Біз 180 градусқа бұрылып бизнестің қауқарлы болуы үшін мүмкіндік беріп отырмыз. Программа Нұрлы жол. Нұрлы жол бағдарламасын қаржыландыру біздің ерекше бақылауымызда. Бюджеттің атқарылуы бағытына тоқталатын болсақ, бүгінгі барлық әлеуметтік төлемдерді, бюджеттік инвестициялық жобаларды қаржыландыру жұмысы тұрақты және жылдың аяғына дейін осылай болатынына ешқандай күмән жоқ. Өйткені біз бұл уақытта тиісті қадамдарды уақытылы жасап, барлық тиімсіз шығыстарды бюджеттен алып тастадық. Бұл өзгеріске тыңғылықты дайындалғанын жеткізген Кәрім Мәсімов үкімет мүшелері келеңсіз кезеңнен мүдірмей өтуге барын салып отырғанын жеткізді. Если бы правительство и национальный банк. Егер де үкімет пен ұлттық банк төңіректегі ахуалды бағамдап қана қойып, ұлттық қордағы қаржыға сүйеніп, қол қусырып отырса, нәтижесінде Қазақстанда дефолт болар еді. Ал біз қабылдап жатқан шаралардың барлығы дағдарысқа қарсы тұру үшін жасалуда. Және кезекті дағдарыстан даурықпай шығу жолында Қазақстанның мүмкіндігі зор. Жиында автокөлік саласында жеңілдетілген несие беру үшін қосымша 10 миллиард теңге бөлінетіні де белгілі болды. Отандық автоөндірушілердің 40%-на осы бағдарлама бойынша қолдау көрсетіледі. Сондай-ақ шағын және орта бизнесті субсидиялау мәселесі де қолға алынбақ. Данные Нацбанка говорят о том, что средняя взвешенная ставка уже. Ұлттық банктың мәліметіне үңілсек, банктердің бизнесмендерге беретін несиесінің орташа мөлшерлемесі 14%-дан артты. Енді базалық мөлшерлемені 16%-ға дейін көтереміз. Біз 7%-дық субсидиялауды сақтап қаламыз. Сонда кәсіпкерлер несиелерді 9%-дан алатын болады. Ал Иранға салынған санкция күшін жойғаннан кейін мұнай бағасы 10 долларға дейін құлдырайды деген болжам жасалып отыр. Сол себепті де үкімет басшысы бүгінде елімізде қалыптасқан экономикалық жағдайда ұлттық қордан қосымша қаражат бөлінбейтінін алға тартты. Елдар Бақпаев, Еділ Ермекбаев, 24 KZ, Астана.